بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقا وصلاحا في الدين والدنيا يا أكرم الأكرمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته құрметті бауырлар, құрметті жамағат, Алла тағала бүгінгі қасиетті күндегі құлшылықтарымызды, хайыр ихсан садақаларымызды, дұға тілектерімізді қабыл етсін. Алла тағала өзінің үйіне басып келген қадамдарыңызды сауаптан жазып, Алланың құзырында мизан хасанатқа қоюды баршамызға нәсіп етсін. Біздің Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан келген сондай бір өте ұлы хадис бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның екінші халифасы, мұсылмандардың әмірі болған хазіреті Омар ибн Әл-Хаттабтан келген хадис. Омар ибн Әл-Хаттаб радиаллаху анху былай дейді. Алла елшісінің мынау хадисін осылай дегенін естідім. Иннамал а'малу бинният. Амалдар, іс әрекеттер ниетке байланысты болады. Ва иннама ликулли имриин ма науа. Шын мәнінде әрбір адамның ниетіне сай амалының нәтижесі болады, сауабы болады дейді. Оның ниетіне қарай Алла Тағала береді. Фаман канат хиджратуху иляллахи ва расулихи, фахиджратуху иляллахи ва расулихи. Кімнің көшуі, хиджреті? Ол Меккеден Мединаға көшу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дәуіріндегі тарихындағы болған. Егер Аллаға және Алланың елшісіне, Алланың разылығы үшін, Алланың елшісінің сүннеті үшін, әмірі үшін болатын болса, онда оның хиджреті Алла Тағалаға болды және Алланың елшісіне болды дейді. Ва мен канат хиджратуху ли дуния юсибуха. Ал кімнің көшуі Меккеден Мединеге бір дүниелік мақсатқа жету болса, онда ол сол дүниелік мақсатына жетеді. Ау имраати янкихуха. Егер әйел үшін болатын болса, онда ол сол әйелге некелеседі. Фахиджратуху иля ма хаджара илей. Оның хиджреті сол не мақсатта хиджрет етті, көшті Меккеден Мединаға соған болады. Бұл хадис біздің дініміздегі қағида болған, ереже болған хадистердің бірі. Имам ан-Науи айтады. Бүкіл ғұламалардың арасында бұл хадистің өте ұлы, маңызды, пайдасы ұшан теңіз екендігіне кәдімгі ижма үкімі бар дейді. Ижма деген ол ғұламалардың бір ауыздан келісуі. Бұл хадистің орны ұлы екен, қағида болып қалыптасқан хадис екендігін барлығы бір ауыздан қолдап осылай келіседі. Имам Шафии рахматуллахи алейхи айтады бұл хадис жөнінде. Бұл хадис біздің дініміздің үштен бірі дейді. Бұл хадис діннің үштен бірі. Себебі бұл хадистің қатысты болмайтын жері жоқ. Бүкіл барлық ісіміздің барлығына осы хадис қатысты. Намазымызға қатысты, дәретімізге қатысты, зегетімізге қатысты, қажылыққа қатысты. Қажет болса дәретке де қатысты.
Басқа күнделікті іс-әрекеттеріміздің барлығына біреумен араласқанда дос болып араласатын болсақ, оған да қатысты. Себебі Алла Тағала Құран Кәрімде айтады: «Әл-әхилла яума идин бағдухум ли бағдин аду». Достар қиямет күні бір-бірімен дұшпан болып кетеді дейді. Бір-бірін күндеп, бір-біріне жала жауып, бір-бірінен безеді дейді. «Иллал муттақин». Тақуалар ғана дос болып қалады. Алланың разылығы үшін ниетін туралап біреумен дос болдыңыз ба, мәңгілік дос боласыз ахиретте де. Әрбір ісіміздің барлығында да бұл хадистің қатысы бар. Сондықтан имам Шафии, имам Ахмад рахматуллахи алейхима айтады, бұл дініміздің үштен бірі дейді. Имам Ахмад тағы бір сөзінде айтады, біздің дініміздің негіздері негізгі үш хадисте тұрады дейді. Үш хадиске біздің дініміздің бүкіл негіздері соған отырады. Ол қандай хадистер? Ең біріншісі осы ниетке байланысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі. «Иннамал амалу бинният». Неге? Бүкіл діннің құлшылықтарына, адамның, мұсылманның әрбір іс-әрекетінің барлығында да қатысы бар хадис. Сондықтан бірінші хадис осы. Екінші, Айша анамыздан келетін хадис: «Мән ахдаса фи амрина хаза ма лейса минху фахуа радд». Дінге, діннен болмаған, дінде ешқандай негізі болмаған істі кімде-кім жаңадан әкеп қосатын болса, ол қабыл болмайды деген хадис. Дінде бидғат жасауға болмайды. Негізі жоқ мүлдем. А негізі бар мәселе, ол басқа. Бидғатты дұрыс түсіну керек. Бидғат деген үлкен бап. Бірақ бұл хадис біздің дінімізді неден сақтайды? Бұзылудан сақтайды. Бұл дін бізге аманат. Ислам бірінші кезекте ғұламаларға, сосын жалпы мұсылмандарға аманат дін. Аманатқа қиянат етуге болмайды. Аманатқа қиянат ол екі жүзділіктің белгісі. Дінге егер біз қиянат жасайтын болсақ, дінге өзіміздің іс-әрекетімізбен, немесе сөзімізбен, болмаса тағы да бір басқа жағдайлармен дінге зиянымызды келтірсек, ол дінге қиянат. Кімде кім біздің іс-әрекетіміздің кесірінен діннен безсе, ол дінге қиянат. Сіздің қарым-қатынасыңыздың, немесе сөзіңіздің, немесе тағы да бір қылмысыңыздың кесірінен біреу діннен безіп отыр ма, ол дінге қиянат. Сондықтан дінге жаңа дүниені қосу, ол дінге қиянат, дін бұзарлық. Бұл дін Алланың бізге жолдауы. Бұл бізге Алланың рахымы. Біз осы дінмен бақытты болып атырмыз. Біз осы дінмен ақиқатты танып атырмыз. Алланы жаратушымызды танып атырмыз. Барлығымыздың Құдайымыз Алла Тағаланы осы дін арқылы танып, осы дін арқылы Алланың ақиқатына жетіп жатырмыз. Сондықтан дін бізге Алланың рахымы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямда Алла Тағала айтады: «Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин». Сені бүкіл әлемге рахмет етіп жібердік дейді. Ал дінді алып келген біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Нығмет бұл дін. Талай уағыздарымызда, дәрістерімізде айтып жүрміз. Себебі бізді бұл дін тек қана бұл дүниенің емес, екі өмірдің, ахиреттің де, дүниенің де бақытына жетелейді. Мәңгілік бақытқа жетелейді. Мәңгілік адам боласыз. Мәңгілік адам. Жай бұл дүниенің ғана адамы болмайсыз. Бұл дүниемен ғана сіздің өміріңіз, рахатыңыз, бақытыңыз, немесе өзіңіз қол жеткен жақсылықтар осы дүниемен ғана шектеліп қалмайды. Бұл дін мәңгілік етеді соның барлығын. Ахиреттің де, дүниенің де бақытына жетелейді. Сондықтан бізге нығмет Алланың рахымы, мейірімі бұл дін. А бұл дінді сақтау әрбір ғалымның, әрбір имамның, әрбір мұсылманның міндеті. Бұл хадис осы біздің дінімізді өзгеруден, бұзылудан сақтайды. Әрине біздің дінімізді Алла Тағала сақтап қойған. Неге? Құранды сақтап қойған. Құранды сақтаған дін сақталады. Бірақ біз соған қызмет жасауымыз керек. Үшінші хадис Нұман бин Баширдің жолымен риwayat етумен келеді. Сахабасы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям радиаллаху анху: «Әл халалу байин вал харам байин».
وَبَيْنَهُمَا أُمُورٌ مُشْتَبِهَاتٌ وَبَيْنَهُمَا أُمُورٌ مُشْتَبِهَاتٌ وَمَنْ وَقَعَ فِي الْمُشْتَبِهَاتِ فَقَدْ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ деген пайғамбарымыз сасын хадисі. Пайғамбарымыз айтып отыр. Бұл 3-ші хадис. Имам Ахмадтың мына хадистерді бағалап осындай өзінің пікірін беріп жатыр. Халал белгілі, арам белгілі. Ненің рұқсат екені, ненің тыйым салынғаны біздің дінімізде айқын. Алла Тағала аяттарымен оның бәрін айтып кеткен. Нені істеуге болады, нені істеуге болмайды. Нені жеуге болады, нені жеуге болмайды. Нені ішуге болады, нені ішуге болмайды. Белгілі. Бірақ екеуінің арасында кейбір күмәнді мәселелер бар дейді. Күмәнді мәселелер. Күмәндісіз бе? Бір адал екеніне күмәніңіз болып тұр ма? Нақты тоқтамға келе алмадыңыз ба? Онда пайғамбарымыз сасын айтып отыр. Кімде кім күмәнға түсіп қалатын болса, онда ол арамды, харамды істеген болады. Тыйым салынған істі орындаған болады. Одан сақтансын дейді. Яғни бұл үшінші хадис имам Ахмад айтып отыр. Демек, біз бұл хадиспен өзімізді арамнан сақтаймыз. Адалмен өмір сүруге тәрбиелейміз. Ниет деген өз жалпы не? Хадистегі. Ниет деген ол жүректің мақсаты. Жүрегіңіздегі мақсат қылып діттеген ниетіңіз, пейіліңіз сол ниет. Бір істі жасаймын деп, бір істі орындаймын деп. Бұл хадистің негізінде біздің ғұламалар айтады. Демек, адамның, мұсылманның істері ниетіне байланысты болса, бұл қалай байланысты болады? Демек, істерінің дұрыс болып, Алланың құзырында қабыл етілуі ол ниетіне байланысты болады. Егер сіз намазды оқыдыңыз, бірақ Алланың разылығы үшін оқыған жоқсыз. Жай ғана қасындағы досым оқыды, мен де енді ұят қой, енді оқи салайын. Немесе бастығым оқиды, енді бастығыммен барып оқи салайын. Немесе әкем оқиды, енді әкеммен бірге барып, әкем ренжімесін оқи салайын. Ол намаз Алланың құзырында сауап болып жазылмайды өкінішке орай. Себебі ниет шарт. Бұл жерде хадистің мағынасы ғұламалар айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям амалдарымыздың, құлшылықтарымыздың, іс-әрекеттеріміздің Алланың құзырында қабыл етілуінің шарты, дұрыс болуының шарты ниет дейді. Ниет Алланың разылығы үшін болу керек. Сол кезде құлшылықтарымыз сауап болып жазылып қабыл болады. Ал басқа болатын болса, екінші сөйлем айтады: "Ва иннама ликулли мриин ма науа". Әрбір адамның ниетіне қарай Алла береді. Егер біреудің ниеті, оқиға былай болған, ар жағындағы кімнің хижреті әйел үшін болатын болса, ол әйелге үйленеді деп келді ғой жаңа хадисте. Абдулла ибн Масуд риуаят етеді. Бір кісі мұсылман болған жоқ. Бірақ оның бір жақсы көретін әйел, ол жақсы көретін әйел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға иман келтіріп мұсылман болып, сөйтіп пайғамбарымызбен бірге Мединаға көшті. Мухаджир болды. Сосын анау кісі қалып барады. Ол әйелді жақсы көреді. Ол әйелдің аты Умму Қайс. Қайыстың анасы деген сөз ғой, Умму Қайс. Сөйтіп ол сол әйелге үйлену үшін ниет қылып, сол әйелге үйлену үшін мұсылман болып, сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламмен бірге көшеді, сөйтіп барып сол әйелге үйленеді шын мәнінде. Бірақ ниет Алланың разылығы үшін емес, пайғамбардың әмірін орындау емес, анау әйелге үйлену үшін. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Алланың уахиімен әрине бұл нәрсені біліп отыр. Кейіннен барып сахабалардың арасында сол кісі Умму Қайыстың мухаджири деп аталып кеткен екен. Бірақ шын мәнінде ол үйленді, өзінің мақсатына жетті. Бірақ Алланың сауабына жеткен жоқ ол. Алла Тағаланың разылығына жеткен жоқ. Себебі ниеті басқа болып тұр. Дана халқымыз айтады: "Жақсы ниет жарым ырыс" дейді. Егер сіз жақсы ниет қылдыңыз ба, жарым ырыс. Неге? Алла Тағаланың рахымы, Алла Тағаланың мейірімі мұсылман адамның жақсы ниетіне сауап береді. Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады: "Мән жаа бил хасанати фалаху ашру амсалиха" дейді. Кімде кім бір жақсылық жасайтын болса, оған Алла Тағала 10 есе жақсылық береді дейді. 10 есе сауап береді, 10 сауап береді. Ғұламаларымыз айтады:
Адам жақсылықты ниет қылып, оны істейтін болса, іске асыратын болса, қазір біреуге көмектесіп жіберейін деп ниет қылдыңыз. Қиналып тұрған адамға. Оның сөмкесін барып апарып жіберейін бір қарт әжейдің, немесе бір қарияның деп ниет қылдыңыз. Сөйтіп барып оны жасадыңыз ба, Алла Тағала он сауап берді сізге. Себебі жақсылықты жасадыңыз. Ал егер соны ниет қылып, одан кейін басқа бір шаруаларыңыз болып қалды да үлгер алмай қалдыңыз, ниетіңізді іске асыра алмай қалдыңыз ба, Алла Тағала сол ниетіңізге бір сауап береді. Ниетке жай ғана, ниет деген ол себебі жүректің амалы, жүректің әрекеті ол. Жүрекпен сіз жақсылықты мақсат тұттыңыз. Сонымен сізге Алла Тағала сол жүрегіңізде кішкентай мақсаттың пайда болып, жақсы мақсаттың сосын ары қарата сол іске аспай қалғанына жүректің сондай кішкентай амалы болғанына бір сауап береді. Бірақ біреу жаман істі ниет қылып, оны орындамайтын болса, Алла Тағаланың тағы да мейірімі, рахымы ол үшін күнә жазбайды. Іске асыратын болса, ол ниетті шын мәнінде орындап бір жаман амалды жасайтын болса, онда оған бір күнә жазады дейді. Бұл біздің дініміздің кеңшілігі әрине. Міне қазақ біздің халқымыз айтады, жақсы ниет жарым ырыс. Кім жақсы ниет қылды ма, оны іске асырмады ма, ол демек ешкімге пайдасы тимесе де зияны тимейді. Сондықтан жарым ырыс ол. Өзіне пайдасы тиіп тұр сыртқа. Ал егер біреу жаман ниет қылатын болса, ол іске асыратын болса адамдарға зиян тиеді. Ал адамның ең абзалы Алла Тағаланың мақлұқтарына, Алла Тағаланың құлдарына және жаратылысына зияны тимеген адам, абзал адам. Ең жақсы амал, Алла Тағала сүйетін амал сол. Пайдаңыз тисе, зияныңыз тимесе, сол ең жақсы хайырлы амал. Бір оқиғаны келтірейік. Алла Тағала кімнің ниеті қалай болса соны береді деп тұр пайғамбарымыз саласа. Барлығымыз білеміз, Салахуддин аль-Аюби деген үлкен танымал тарихта мұсылман әлеміне жасаған жақсылығы болған, мұсылмандарды тығырықтан шығарған атақты сұлтан бар. Салахуддин аль-Аюби. Сол кісінің әкесі Нәжмуддин Аюб. Тикрит қаласының әмірі болған кісі болды. Үйленуге өте асықпай кеш үйленген кісі екен. Жас күнде үйленбеген, біраз уақыт сол жаңағы кешігіп жүрген. Бір күні ағасы келеді. Ағасы Асадуддин деген аты. Сол кісі келіп сөйлесіп отырып айтады. Неге осы сен үйленбей жүрсің? Анау салжұқтардың султаны Мухаммед бин Мәлік Шахтың қызы бар. Соның уәзірінің қызы бар. Соған үйленбейсің бе? Мен барып айттырайын. Олар султандар, орны бар біздің ислам әлемінде. Қыздары да сондай бір сұлу көрікті десе, жоқ, мен оларға үйленбеймін. Неге үйленбейсің? Олар маған ұнамайды біріншіден, екіншіден маған лайықты емес. Қалай лайықты емес? Олар сұлтандардың қыздары. Жоқ, мені жәннатқа жетелейтін, маған бала дүниеге әкелгеннен кейін сол баланы жақсылап тәрбиелейтін, сөйтіп ол баланы жауынгер етіп тәрбиелеп, ары қарата Құдысты, Иерусалимді, сол уақытта крестшілердің қолында болған Иерусалим. Соны азат етіп мұсылмандарға қайтарып беретін, олды тәрбиелейтін әйелге үйленуім керек, сол әйелді іздеп жүрмін, әлі тапқан жоқпын депті. Сосын жаңағы Асадуддин күледі. Ай, сен ондай әйел қайдан табасың? Ол уақытта жағдай қиын. Крестшілер әбден күшейіп алған. Иерусалим олардың қолында. Европада күшейіп тұрған уақыт. Сонымен кетеді. Бір күні Нәжмуддин Аюб, жаңа Тикриттің, Салахуддин Аюбидің әкесі бұл. Тикриттің әмірі. Мешітте бір ғұламалардың біреуімен, имамдардың біреуімен әңгіме құрып отырады. Сұхбаттасып. Сөйтіп бір қыз мешіттің жанынан сырттан шақырады жаңағы шейхті, имамды. Сізбен сөйлесуге бола ма деп. Сосын рұқсат сұрайды да жаңағы имам шығып барып қызбен сөйлеседі. Сосын қызбен сөйлесіп атқанда оны Нәжмуддин Аюб жаңағы әмір тыңдап тұрады. Шейх айтып отыр, мен ана жақсы бір жігітті жібердім ғой саған. Сен неге ол жігітті қайтардың? Неге ол жігітке келісімін бермедің? Ол саған құда түсіп барды ғой.
десе қыз айтады. Жоқ дейді. Ол жігіт маған лайық емес, маған сай емес. Менің армандап жүрген жігітім емес. Енді сен қанды, ол жігіт керемет жігіт. Сұлулығы да, малы мүлкі де бар, барлық жағдайы жақсы. Бірақ менің ниетімдегі жігіт емес дейді. Енді қандай жігіт керек саған десе, жаңағы қыз айтып атыр дейді. Бұл болған оқиға. Мені жәннатқа жетелейтін. Сосын мен оған жаңағыдай бала дүниеге алып, бала тауып берсем, ол баланы жауынгер етіп тәрбиелесем, сөйтіп сол бала ертең Иерусалимді, Құдысты азат етіп кірісшілердің қолынан мұсылмандарға қайтарып беретін болса, міне сондай жаңағы маған солай көмектесетін жігітті, сондай жігітті іздеп жүрмін мен. Мен басқа жігітті іздеп жүрген жоқпын деп жаңа қыз шейхқа жауап береді. Сол уақытта әмір естіп тұр, әлі бойдақ әмір бірден айтады. Ана қыз тоқтат дейді шейхқа. Міне, мен осы қызға үйленуім керек дейді. Екеуінің ниеті сәйкес кеп тұр. Алла тағала сұрағанын әмірге берді. Ниетін берді яғни. Сөйтіп сол қызға не істейді? Өзінің ниетін айтып үйленеді. Құда түсіп барады, келісімін береді, үйленеді. Сол екеуінің арасынан, ортасынан екеуінің отбасында Салахуддин аль-Айюби өмірге келеді. Салахуддин аль-Айюби ол бүкіл әлемге танымал сұлтан. Құдысты азат еткен кірісшілердің қолынан бірнеше жылдан кейін, бірнеше жүздеген жылдан кейін. Міне, бұл оқиға нені үйретеді бізге? Бұл оқиға кімде кімнің ниеті қалай болатын болса, Алла тағала соны береді сізге. Егер сіз баланы тәрбиелеген уақытта осы балам ғалым болсын, осы балам елге, дінге қызмет жасайтын, елдің алғысын алатын, ешкімге зияны тимейтін бала болсын деп сондай ниетпен баланы дүниеге әкелсеңіз, баланы ары қарата солай тәрбиелесеңіз, Алла тағала ниетіңізге береді. Ол өмірде өзімізде көп көріп жүрген жағдай. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисі бар. Біз ниетімізді дұрыстайтын болса, ниетіміз оң болатын болса, ешқашан ұтылмаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадис айтады: "Инна Аллаха тааля йуати ад-дунья аля ниятил ахират". Егер ниетіміз ахирет болатын болса. Алла тағала егер адамның ниеті ахирет болатын болса, Алланың разылығы болса, оған дүниені де ахиретті де береді. وَأَبَا أَنْ يُعْطِي الْآخِرَةَ عَلَى نِيَةِ الدُّنْيَا. Бірақ кімде-кімнің ниеті дүние болатын болса, онда оған ахиреттің сауабын бермейді, тек дүние береді. Сондықтан ниеті дұрыс, ниеті ахирет болған адам ешқашан ұтылмайды. Хазрет Алиге бір мүшрик келіпті. Әй, осы сендер неғып өздеріңді қинайсыңдар? Намаз оқисыңдар, күнделікті дәрет аласыңдар, өздеріңді шаршатып, уақыт алады ол қаншама. Одан қалай берсе, ораза ұстап, өздерің тәндеріңді қинайсыңдар, ертең Құдай қаласа Рамазан айы келе жатыр. Ораза айымыз, Алла тағала сол Рамазан айына аман есен баршамызды иман мен тақуалықпен жеткізсін. Мына Шабан айына береке берсін. Шабан айындағы Алла тағаланың сол қасиетті айына дайындығымызға береке берсін. Ұстаған оразаларымызға, Құран оқып дайындалып отырмыз, оған Алла тағала береке берсін. Осы мешітте біздің имамдарымыз, ұстаздарымыз сол Рамазанға дайындайық деп арнайы кешке құптаннан кейін Құран үйрету, Құранға түсіріп жіберейік жамағатты деп Құран үйрету курстарын өткізіп отыр. Соған береке берсін иншалла. Сөйтіп Хазрет Али келіп жаңа мүшрик айтады дейді. Сендер неге осылай өздерің шаршатасың? Ертең өлгеннен кейін Алланың құзырына барғанда ахирет жоқ болып қалса, мына дүниенің қызығын көрмей өтіп кеттіңдер ғой, босқа еңбектенген болып саналасыңдар ғой, не қызығы бар мұның десе, Хазрет Али айтады: мен өзімнің халіме алаңдап тұрған жоқпын. Мен ахиретті ниет қылып бұл дүниеде осылай амал етіп жатырмын, харамнан тыйылып жатырмын, адалмен өмір сүріп жатырмын, ешкімге зиянын тигізіп жатқан жоқпын. Ахирет болмай қалса мен ештеңе ұтылмаймын. Дүниеде дұрыс өмір сүрдім, ахирет болмаса ары қарата болды, бітті. Дұрыс өмір сүрген адам болып қалам. А бірақ сенің жағдайың қиын бола ма деп ойындап тұрмын. Неге? Себебі сен ахирет жоқ деп жүрсің. Дүниеде барлық күнәні жасадың, харамды істедің.
Анаған мынаған зияның тиді. Ал ертең барғанда ахирет болып қалса қалай болады? Шын мәнінде ахиретте сен сұрақ жауапқа тартылып қалсаң, есеп қысапқа тартылып қалсаң қалай болады сенің жағдайың? Дайын емессің ғой. Деп Хазірет Али жауап берген екен. Сол уақытта анау жаңа мүшрік не айтарын білмей, былай қарағанда жауаптан тосылған екен. Сондықтан кімде кімнің ниеті ахирет болатын болса, ол ешқашан ұтылмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтып жатыр хадисінде, ахирет болатын болса ниетіңіз, Алланың разылығы болса, Алла дүниені де ахиретті де береді сізге. Тағы бір хадисте Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: Ниятул мумини хайрун мин амалихи. Момын мұсылманның ниеті амалынан хайырлы дейді, қажет болса. Қай тұрғыдан? Арғата хадис жалғастырады. Инна Аллаха азза ва джалла ла йу'тил абда аля ниятихи ма ла йу'тихи аля амалихи. Алла Тағала құлдың амалына бермеген сауапты ниетіне береді дейді. Амалына ниет қылдыңыз, сол ниетіңізге сауапты Алла Тағала амалыңызға бермеген сауапты береді деп тұр. Неге? Мәзалика анна нията ла рията фиха. Ла рия фиха. Яғни ниетте рия болуы мүмкін емес. Вал амалу юхалитуху риа. Бірақ амалға рия араласып кетуі мүмкін дейді. Яғни ниетке, ниетіңіз жақсы ма? Ниетіңізге рия араласуы мүмкін емес, себебі ол жүректің амалы, ол көрінбейді сыртқа. Ол сіз қолыңызбен, аяғыңызбен, сөзіңізбен оны көрсете алмайсыз, тек қана жүрек. Инна Аллаха алимун бидати судур. Алла Тағала жүректе не жатқанын біледі. Сіз адамдар біледі, мен қазір бір жақсы ниетім болса, оны адамдардың барлығы біліп тұр деп айта алмаймын оны, бірақ Алла біліп тұр. А бірақ амал жасадым ба, адамдардың бәрі көрді ғой мына амалымды деп ойлаймын мен. Рия амалға араласып кетуі мүмкін. Ниетке рия араласпайды. Сондықтан Алла Тағала ниет амалға бермеген сауапты ниетке береді дейді Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Сондықтан Алла Тағала ниеттерімізді түзулетсін. Алла Тағала осы жұмаға басып келген қадамдарымызды сауаптан жазып қабыл етсін. Алла Тағала осы Шабан айындағы амалдарымыздың барлығын ықласпен атқаруды, ықласпен жасауды, сол ықласпен Рамазан айына, Құран түскен айға, қасиетті айға аман есен иманмен, тақуалықпен жетуді баршамызға нәсіп етсін. Я Алла Тағала, мынау елімізді бәле жаладан, төтенше жағдайлардан, бүліктен, фитнадан өзің сақтай көр. Я жаратушы Алла Тағала, мынау еліміздегі бейбіт тыныш өмірімізді дайымда тұрақты ете көр. Я жаратушы Алла Тағала, мынау халқымыздың, еліміздің, жамағатымыздың ауызбіршілігін, ынтымағын сақта. Я жаратушы Алла Тағала, осы жерде алақан жайып отқан әр қайсымыздың дұға тілектерімізді қабыл ет. Ықласпен жасаған дұға тілектерімізді қабыл ет, ниеттерімізді қабыл ет. Бирахметика я архамар рахимин.